Маңғыстау облысында шетел инвесторларының көмегімен кешенді түрде геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу қолға алынбақ. Биыл Жаңаөзен қаласының маңында анықталған 20 миллиард текше метр газ қоры бар жаңа кен орны зерттеледі. Бұл жұмыстарға соңғы технологияны тарту көзделуде. Осылайша аймақ биылғы жолдаудағы Қазақстан геологиялық барлау саласы бойынша әлемдік нарыққа шығып, мұнай мен газ өндіру көлемін арттыру туралы елбасы тапсырмасын орындауға кіріспек. Ақтау теңіз портының қуаттылығын күшейту мәселесі деп пысықталды. Өткен жылы теңіз портынан 10 миллион тоннадай қара алтын мен құрғақ жүк жөнелтілген. Ақтау портының солтүстік бағытқа кеңейту жұмыстары аяқталған соң бұл көрсеткіш екі еселенбек. Сонымен қатар аймақта еліміздің шығысы мен батысын тікелей байланыстыратын Жезқазған Шалқар Бейнеу темір жолы салынып жатыр. Ұзындығы 1200 шақырым шойын жол құрылысы келер жылы аяқталады. Бұл магистраль Каспий мен Кавказ арқылы Европаға шығуға мүмкіндік бермек. Үш жас пен алты жас аралығындағы бүлдіршіндерді мектепке дейінгі тәрбиемен қамту қарқынын азайтпауымыз керек. Қазір өңіріміз бойынша жақсы көрсеткішке қол жеткіздік. Бұл көрсеткіш 81% құрайды. Осы мақсатта биылғы жылы жергілікті бюджет есебінен 1670 орындық 9 балабақша салу жоспарланды. Әсіресе жаңа мұнай кен орындарын ашу туралы тапсырмасы өте көкейге қонымды болды. Біздің оқу орнымызда өндіріс мамандарын дайындап жатқандықтан жаңа кен орындар ашылса, болашақта жұмыспен көптеп қамту ісі қолға алынар еді. Және мен өзім қазақ тілі әдебиет саласының жас маманы ретінде тіл туралы айтқан сөздеріне ерекше көңіл бөлдім.